Президент Кувейт мемлекетінің әміріне құттықтау жедел хатын жолдады. Қасым Жомарт Тоқаев, Қазақстан халқының және өз атынан Шейх Мишаль Әл-Ахмад Әл-Жабер Әс-Сабах пен Кувейт халқын төл мерекесі ұлттық күнімен құттықтады. Бейбітшілік пен тұрақтылықты ту еткен еліңіз болашақта өсіп өркендеп, игі мақсат мұраттарға жете беруіне тілектеспін. Біз Кувейтті Қазақстанның араб әлеміндегі сенімді әрі маңызды серіктестерінің бірі ретінде қарастырамыз. Бірақ достық пен өзара сенімге негізделген әріптестігі бірлескен күш-жігеріміздің арқасында қарқынды дами түсетініне кепіл сенемін деп жазылған жедел хатта. Президент Кувейт әмірінің аса жауапты қызметімен барлық бастамаларына мол табыс, ал бауырлас Кувейт халқына құт береке тіледі.